Балалар, қар жауып жатыр, демек қыс келді. Кел, балалар, ойнайық. Қыста қармен ойнау өте көңілді. Қыста жылы киіну керек. Қыс өте суық. Балалар, қыс мезгілінде табиғат ұйқыға кетеді. Тіпті өзен, көлдер де демалады. Қарашы, бұл көл мұзға айналған. Дайынсыңдар ма? Қане, сырғанайық! Балалар, қыс міне осындай сиқырлы, тамаша мезгіл. Балалар, байқадыңдар ма? Қар еріп жатыр, бізге көктем келді. Табиғат қайта оянды. Жапырақтар шығып, құстар ұя салып жатыр. Міне, балалар, құстар жылы мекенге қайтып келді. Көктем жеміс пен көкөніс егетін мезгіл. Міне, балалар, көктем аяқталып, күн жылынып, жаз келді. Алақай, жаз келді. Біз енді демаламыз. Кеттік, балалар, көлге барып демалайық. Міне, балалар, жаз көңілді де тамаша мезгіл. Шомылу қандай тамаша! Жаз нағыз ойын уақыты. Жазда нағыз дәмді жемістер піседі. Орманға барып, тәтті жидек теру қандай қызық, иә, балалар? Көкөністер толық пісті. Бұл күздің келетінін білдіреді. Міне, күз келді. Балалар жылы киініп, далада ойнап жүр. Балалар, күзде құстар жылы жақтарға ұшып кетеді. Жануарлар да қысқа дайындалып жатыр. Күзде ағаш ексек, көктемде бүршік жарады. Күзде жапырақтар сарғайып, түсіп қалады. Жаңбыр жиі жауады. Балалар, күз аяқталды. Енді қыс келеді.